саламатсыздар ма? Мен Ербаева Гаухар Габдуллаевнамын. Балам Қаржаубай Асылмұрат Русланұлы. 11 январь. Күндіз сағат 3-те. Балам балалармен, машинамен жұмыс жаққа кетіп баратқан етін. Күндіз сағат 3-те ДПС ұстап алды оны. Оларды машинаның ішін тінтеді, соткаларын тінтеді. Менің баламда видео шықты. 5 январда жанып жатқан әкімшіліктің ішін видеоға түсірді, сыртын түсірді. Халқым сіздер үшін деп түсіріпті. Қолымда ештеңке болған жоқ, қару жарақ болған жоқ, тас болған жоқ, таяқ болған жоқ. Әшін балаларға көрсетем деп қызығып түсіріпті. Жас бала қойынды, 19 жасар бала. 11 январда соны алып кетті. Төлеби 166-ға. Со жақта 2 күн ұрды, мұрнын сындырды, бүйрегінен ұрды, тепті. 2 күн со жақта ұрды, содан кейін бичприемникке апарды, содан кейін ситернатиске апарды, Си-13 дегенге. Енді оған 255-ші статья, 269-ші статья іліп отыр. Тас лақтырдың деп, соны ұрып, оны қол қойдыртыпты. Оның қолында тас болған жоқ. Оны ұрған кезде қару жарақ қайда деп ұрыпты. Ол айтты, қару жарақ жоқ менде, жоқ деп айтқан. Жоқ қару жарақты қайдан алады. Соны көмектесіңіздерші. Кімге айтсам болады? Тоқаевқа ма, әкімшілікке ма? Кім көмектеседі? Көмектесіңіздерші баламды шығаруға. 11 январдан бері ұстап отыр. 2 күн Төлебиде ұстады, енді Си-13-те ұстап отыр. Си-13-те ешкім тесіп атқан жоқ, бірақ Төлеби 166-да әбден ұрыпты. Көмектесіңіздерші, балам шықсыншы, балам террорист емес, балам террорист деп соның мойына іліп отыр бәрін. Мен жалғыз басты анамын, жалғыз балам еді.